Еліміздің әлеуметтік экономикалық даму қарқынын сақтау үшін билік ауысымы үдерісін барынша тезірек аяқтау қажет. Сол кезде ғана ұзақ мерзімді міндеттер мен күн тәртібіндегі маңызды бағдарламаларды, жобаларды жүзеге асыру жоспарында айқындылық орын алады. Түрлі болжамдар сейіледі. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев атап өткендей, сайлау таза, ашық әрі әділ өтпек. Осылайша еліміздің орталық сайлау комиссиясы алдына барынша жариялықты қамтамасыз ету, сайлауды жоғары деңгейде ұйымдастыру міндеті қойылып отыр. Депутаттар саяси шешімнің дер кезінде жарияланғанын және оның сәтті жүзеге асатынына сенімді. Саясаттың өзі екі серті бар дейді, біреуі асықпау, екіншісі кешікпеу. Мен ойлаймын, осы дәл дер кезінде жасалып отырған қадамға деп ойлаймын. Бұл сайлау маңызды кезең біздің тәуелсіздігіміздегі. Өйткені 30 жылдан кейін осындай транзитті жүзеге асырудың қадамы, және осы қадам құтты болады деп ойлаймын. Білімді, жігерлі, күш-қуаты мол, барлық жан-жақты түсінетін, халықпен тіл табысып сөйлесе алатын, өзінің ойын халыққа жеткізе алып, атқарып отырған, қолға алған бағдарламаларын жүзеге асыруда халықты жұмылдыра білетін адам, сондай саясат керек.